Жан, микрофон қайшы дәл соны. Шымылдық жабылсын. Шымылдық жабық, пікірлер бар ма, Мейірбек? Мадина, ханым, пожалуйста, келсінші, негізі өзім қатты. Ағынырға келсінші, ағынырға. Жоқ, Мадина деп, ұж не шерет болды, мен ұжыр өміттім үзілген сияқты. Қындыз дейінші, қындызға келсін. Кімге келгенін экран ғана біледі, сондықтан бар назарымыз экранда. Мен Ақнұр, Қызылорда қаласынан келдім. Мен шыншыл, ақ көңіл, ақылды қызбын. Мен күшті ұстаным бар, Камила ханым. Оказывается, дайындалмауым керек екен де эфирге ше. Жаңа өзімше айтайыншы, ішімде айтам ғой, теріс қарап отырайыншы, мен еш шығар депші. Осыған дейін маған үміткер келеді деп Жако айтады, Ағнұр, Ағнұр дейді. Всегда я-я деймін, кім еді? Сосын бүгін айттым, маған емес дедім. Маған келді. Ақнұр айтатта, Камила ханым мен эфирдің басында өтірік, майысып, отыратын едім, сол кезде үміткерлер келетін еді, қазір шынайы болған сайын үміткерлер келмей жатыр, не істеймейді деп жатқан еді, мен айтам, Ақнұр, сен бәрбірде шынайы бол, жалғастыр, шынайлығыңды келетін үміткер нағыз сені таңдап келеді деп, бүгін келді міне. Келді, жатып, білмеймін ғой енді, сол шынайлығымды. Ұнатып келді деп өлесіз бар? Әрине, мен солай ойлайым. Сұрайық, үміткер шақырайық, келіңіз. Жайғасыңыздар, жайғасыңыздар. Қош келдіңіз студиямызға. Қош келдік. Есіміңіз? Нұрбол. Нұрбол, өзіңіз жайлы ақпаратты бере кетіңіз. Жасыңыз, туған жеріңіз, жұмысыңыз? Жасым 20-да, 21-ге толам жақында. Жұмысым, қазір енді шетелде жұмыста болып келдім. Сол себепті әлі Қазақстанда жұмыс орын аласы үлгермедім. Турцияда. Қызық екен. Қанша уақыт болдыңыз ол жерде? Ол жерде 3-4 ай көлемінде болдым. Сол жақта жұмыста болдым. Туған жеріңіз? Туған жерім, осы Талдықорған қаласында. Талдықорған, е? Ақнұрды неге таңдап келдіңіз? Ну, енді ақ көңілдігі, оның әрине енді пейілі. Мен енді шынын айтайын, бірақ қарап, кәдімгі зерттеп келмедім да, мен бір-екі рет ғана көрдім. Инстаграмнан отрывоктар ғана шықты видеолардың, осы бір болайды. Сонымен мен сестрама да ұнап. Әпкем еш мен. Әпкем ұнаған екен, исонмен тұрындағыны. Неге танысып көрмеске? Таныстық алаң ол бұл жүр. Сол үшін танысы үшін келіп отырмын. Өзімінен біліп сұрап білгенім дұрыс болады деген оймен келіп отырмын. Танысыңыздар ендеше, Ақнұр? Саламат сапа, қош келдіңіз, мен таңдап келгеніңізге. Жаңа өзімше дайында отырған түгім, менің қай, мына жерде әдемі қыздар отыр, неге мен таңдадыңыз деп, ұжы айтып отыр ғой. Толықта мен білмейім, ақ көңілсіз деп ші. Рахмет үлкен әпкеңізге ұнаватқаныма да өте қуаныштымын. Так, руыңыз қандай? Қай еліксіз? Албан. Албан, о, күшті. Деп, поддержкер өтірсіндір. Енді жасыңыз менен 2 жасқа кішкентай екен, е? Не. Ақнұрды саяхат жақтан көріп таңдап келіп отқан жоқсы? Жоқ. Деген сұрақ айталмай отырмыз. Я, саяхатта бір айқайлаған бар түгін енді, бәрі бар. Сол кезде айқайлап еді, соны жарайды кешіңізді. Рахмет үлкен. Так, тағы мен өзім сұрақ қоя қойын. Қоя қой, әрине. Бірінші кезек сенде. Мамандығыңыз қандай? Электрик. Негізгі мамандығым электрик. Электрик, о, күшті мамандық қой. Турцияда электрик болып жұмыс жасадыңыз ба? Жоқ, бармын. Бармын бұл? Да. Күшті, молодец. Сонда тіл білесіз қой, түрік тілін білесіз ба? Ну, жартылай білем. Ояқта просто не болғанан кейін. Туристтар көп келетін болғанайын, орысша да білетін болды, мен өткен отелде жұмыстайын, петизиозды шынан. О, молодец, жарайсыз. Болашақта, мысалға, ертең үйленгенен кейін, әйеліңізді алып, басқа мемлекетте жұмыс жасауға қарсы емесіз ба? Жоқ, қарсы емес. Күшті ғой.
Я мен талаптарым ішінде ол да болатын. Мен ұнатамшы. Так, қандай сұрақтар қойсақ болады? Көмектесістер ау деймін қатысушылар. Иә, қатысушыларға берді кезекті Камила. Нұрбол, қош келдіңіз. Қош көрдім. Сіз осы маған кеше Инстаграмда жазған жоқсыз ба? Жасым 20-да. Сізге үміткер болып барсам қалай болады деп. Сізге ұқсап тұр ше. Қайта-қайта көзіңізбен де қарап отырсыз да? Соған. Кешіріңіз, сіз қателестіріп тұрсыз мені біреумен. Мен ол адам емес. Қателестіңіз дейсіз бе? Иә. Мүмкін, мүмкін. Жазбағанмын дейді. Тағы кімнің сұрағы бар? Ешкімнің сұрағы жоқ сияқты ғой. Камила ханым. Ертең мысалға Нұрбол әлі үйленбей тұрып, жұп болып жүрген кездеріңізде, мен қайтадан Түркия еліне жұмысқа кетіп бара жатырмын, Ақнұр жүр менімен бірге десе баратын ба едің? Жұп кезінде ма? Иә. Жұп кезінде жоқ, бара алмайды екем. Бірақ ұзақ уақытқа кетіп бара жатса. Мысалға мен қазір контрактпен бір жылға кетіп бара жатырмын. Сен де сол жақтан жұмыс табарсың, шетел көрерсің. Десе мысалға, не дер екен Ақнұрдың жауабын жарнамадай. Рауан Сабира жайлы қандай шындықты біледі? Ажардың анасын өлтірген қылмыскер табыла ма? Ажардың ұрлықшы емес екендігі дәлелдене ме? Дәл қазір көреміз. Мұна флешкада сен кінәсіз екендігі дейтін айық бар. Мен пенсиямнан біраз ақша жиын алып қалды. Соны берейін. Пап, мен сізге бәрін түсіндірем. Дәулет, өтінем. Олыш кешірші. Тек ашуланбашы. Әй, тоқтай, әй! Қанат, үште, үште! Әй, тоқтай, өлтіріп! Енді мен жаныма жол ашуланма. Выпускныйды жанынан бірге жүргізе бер. Әй, ол түкенге кірмекші болды. Бүгін қалайда болса анықтап білуім. Осындай қызықтар бүгін біздің бағдарламамыздан кейін сүйіктім сериалында ал біздің студиямыздың ортасында Ақнұр жаңа үміткермен танысып отыр, есімі Нұрбол. Және уақыт шектеулі, шымылдықтың да ашылатын уақыты келген сияқты, Ақнұр. Қарсы емессің бе? Қарсы емеспін. Ашылсын. Бойы ұзын екен, түрі таныс екен, бірақ білмеймін қай жерден көрген. Бұрын үміткер оқ. Түрі таныс, бірақ білмеймін дейсің ба қайдан көрген? Үміткер оқ болдың. Қойш, кімге келдің? Малика. Кімге? Маликаға. Ема, күшті ғой? Күшті. Так, қандай сұрақтар қойсам болады? Қатысушылар көмектесті ау деймін. Неге бірден сенде қандай әдемі мүмкіндік бар қазір жігіттерді сөйлесуге, сырласуға? Неге қайта-қайта допты қатысушыларға беріп тастай бересің? Елп қалған ғойын бір. Майлика мен қай жеріміз қысас екеуіміздің? Екеулеріңіздің? Бар қысасты тәріңіз. Көңілділік бар? Е, көңілділік бар бір жағынан. Рахмет. Бірақ бұл сен үшін плюс па, минус па, Ақнұр? Мысалға, жоқ, негізінде айтады. Бұрын қатынаста болған қызына ұқсатып келген болса жігіт. Енді қалай айтсам болады, екеуміз бірақ ұқсамайды екен, сыртқы келбеттеріміз ұқсайды шығар, бірақ мінездеріміз ұқсамайды екен, да? Ол қыз более ақ көңіл, кішкене андай. Ақ көңіл де, мен де ақ көңілмін, бірақ ол қатты мінезді емес сияқты, да? Кішкене қарап... Жұмсақтау. Жұмсақтау, маған қарағанда. Ал менде жаңағы кішкене қаттылық бар, агрессия бар, кішкенше айтып-айтып ұстайым, тигізіп. Соңғы кездері тигізіп жүрмін, білмеймін екен өзім. Бірақ Маликада біраз айтып тастайтын еқыңыз. Я, енді мінездерің кішкене ұқсамайды, бірақ та Нұрболғанында сұрақ болып тұр, саған сонда томпақ қызарын айтын болып тұр ғой, Негізі бар ғой, жоқ, басқа Эмиратта, Дубай дейісті ғой, Эмиратта, Түркте, сақалды жігіттер, сондай жерлерде жүрген адамдарға көбіне томпақ қыздар ұнайды екен. Қош келдің, Нұрбол, бұл жерде енді андай, саған, өйтіп емес енді, жалпы бұл тұрақтылықтың белгісі енді, типа жағында екен, білеміз, сен осындай, я, тұрақтысында толық қыздарға, енді саған бір қояр сұрағым барда, енді Малика мен Ақнұрдың айырмашылығы бар ма, жалпы сен байқап келдің ғой, енді эфир көрдің. Ақнұрдың қай қырларын бағалап келдің, бағана айтып отыр, мен ашып пікірлерімді дұрыс жаңа түсініп келдің деген сияқты. Мен айта кеттім ғой, бір-екі нені ғана көрдім, мен атырбықты инстаграмнан, Исосы маған сестрам ұнады деп айтты. И мен содан кейін лучше мен өзім барып танысып көрейін, бұйыр таныстыра аламын болғаннан кейін. Мен өзім сұрап көрейін дедім, әпкем тұрақты көрермені. Демек әпкеңіз жақсырақ танитын сияқты ғой Ақнұрды, эфирді көп көремін ол кісі. Негізі, Камила ханым, мен осы ойлаймын да, құндыз қандай бестактный адам еді.
жалпы жасым 30-да дейсің, елі көргенім, жері көргенім деп айтып отырған не? Және сыйламай дейсің, сенің осындай сөзіңнен қалай сыйлау керекпіз? Бір жаман сөз айтқан жоқ қой? Жоқ, мен де томпақсың. Бұл маған қатты тиген жоқ. Енді томпақ қыз бірақ толық дейтін емес. Толық деп Нұрлан айтты. Нұрлан айтса бес тақ дейді. Жоқ, жігіттерге біреуіне томпақ қыздарын айтып біреуіне. Мен өзімде, Камила ханым кәдімгідей майлымын, Құдайға шүкір. Мен арық қыздарды жалпы өзім ұнатпаймын. Маған томпақ қыздар өзіме жақын да пірме. Зато томпақ қыздар ақ көңіл болады. Иә, тем более ол кісілер ақ көңіл болады. Жоқ, жалпы томпақ пен толықтың айырмашылығы бар. Томпақ деген ол кәдімгі томпақ. Бүйтіп шындай толық деген кішкене салмағы бар. Мысалы керісінше керісінше айтылды теңеуді. Жаңылған жайлы не айтқың келді? Етті дейді сондай толық демеймін мен енді. Томпақ деген ол енді. Томпақ деген семіз, томпақ деп бөлінеді. Семіз, томпақ. Ал толық, типа толық та тоже томпақтардың бір түрі ғой. Енді мына жерде томпақ пен толықты енді айырмашылығын салыстырып отпайтын шығармыз. Енді ақылға байланысты кішкене енді мына аяғы бар адамдар енді томпақ деп білмеймін, томпақтықты тұрған ешкім. Сен жақсы жағынан түсініп тұрсың. Иә, семіз болады, томпақ болады. Томпақ білмеймін енді, томпақпын ғой енді, қалай қарайсың? Ту, ақыл мойындашы, қатты приятный емес қой, томпақ деп айтайын. Қысқасы ғой. Енді ұят емес, енді соны шешіп отпай шығармыз. Мына жерде Ақнұр томпақ па әлде семіз ба деп отпай шығармыз енді. Просто андай кәдімгі үйленетін сұрақтар есіме келмей жатыр да, санама. Сондықтан көмектесе қоясың ба деп. Жоқ, білмей саған, сонда да болашақ әйелім болса, мысалы, мен кішкене толдым ба десем, толдың десең, это же обидно, сол сияқты, мысалы, арақ адамға да толып кетсін десең, это же қыз баласына, я думаю. Толып кетіпсің деген басқа әңгіме ғой, бірақ енді томпақ деген білмеймін, өзіме бір тәтті, сондай бір нормально. Жап-жақсы академия дүние елестейді көз алдыма томпақ деген кезде. Эфирлік уақытымыз аяқталып қалды. Не істейміз, Ақнұр, таныстықты жалғастырамыз? Конечно, жалғастырамыз. Ойбай, бір күткен үміткер. Ойбай, әрине жалғастырамын деп жатыр ғой, иә. Алдағы уақытта таныстықтарының қалай жалғасып жатқанын білетін боламыз. Бүгінгі эфиріміз тамам, құрметті көрермен. Ертең 15:00-ден тік арнасына жолыққанша сау болыңыздар, бір болайық.